19-шы ғасырда Қазақ даласында аттары дүркіреп тұрған қарқаралы қоянды жәрмеңкелермен қатар тұрған Көкжар жәрмеңкесі тарихи орын. Ақтөбе облысы Ойыл ауданында орналасқан сол кездегі 13 ірі жәрмеңкелердің ішінде тауар айналымы көрсеткіші бойынша 9-шы орынды иеленген. Я мұндағы сауда нүктелері, кіріс шығыс құжаттармен айналысқан комитет ғимараты, мешіт пен көпестердің үйі секілді тарихи орындар әлі күнге дейін сақталған. Тарихы сонау 1867 жылдан басталатын атақты жәрмеңкеде тек 1893 жылы ғана рейсі кірпіштен қаланған корпустар салына бастапты. Бұл 18 тас корпустан тұрады негізінде, ұзындығы 400 метрге дейін созылған. Бұның төбесі негізі ағаштан немесе қаңылтырдан жабылмаған, бұның төбесі таза кірпіш тастардан қалам жабылған, яғни төмпешік тәріздес болып жабылады да. Бұл неге біз сұрастырып келген кезде ғалымдар неге соншалықты саудаға тағы мән берді, неге төмпешік қылып жапты? Олар айтады, себебі төмпешік болуының себебі, егер де саудагерлер өзінің заттарын сататын болса, бұл сауданың ішінде, яғни салқын ауаны сол күйінде ұстап тұрады екен. Салқын ауаны сол күйінде ұстап тұрып, белгілі бір температураны сондай дәрежеде өз деңгейінде ұстап тұрады екен. Сол үшін салынған деп айтады. Бұл былай қарап отырса, мына Ресей империясында мынандай сауда қатарлар жоқ көбінесе. Бұл бұндай үлгі тек мына біздің Хиуа өңірінде немесе Өзбекстан аймағында бұндай ғимараттар бар. Соған қарап үлгі ретінде салған. Ел арасында қарым-қатынасты орнатып, сауда-саттықтың дамуына, спорт пен мәдениеттің дамуына серпіліс берген Көкжар жәрмеңкесінде мал және мал өнімдері, ағаш, темір бұйымдары, ыдыс-аяқтар, маталар сатылған. Негізі мына алқапта ашық алаң болған екен, бұнда түрлі шатырлар орнатылып, сауда-саттық айырбастау арқылы да ақшалайда жүрген екен. Бұнда көпестер Орынбор, Омбы, Каспий жағалауы аймағынан, сондай-ақ Үндістан мен Пакистаннан тіпті пілмен келді дегенде аңыздар бар екен. Бізде жәрмеңке жылдар тек қазақ халқы тұрған жоқ Ойылда. Украиндер тұр, белорустар тұр. Одан келді мына Ресей империясының өздеріне қаншама халықтар келді. Өзіміздің қазақтарымыз солардың бәрі қалыптасқан кезде осы көп ұлтты ауыл қалыптасады Ойыл ауданында сол заманнан бері. Енді олардың тұрғындар қайда қазіргі таңда деп айтатын болсақ, осы Көкжар жәрмеңкесінде келген тұрғындар әлі күнге дейін Ойылда тұрады, ұрпақтар бар. Олар кімдер? Олар украиндер, сосын татарлар, орыстар. Әлі күнге дейін Ойылда тұрады, олар өз тарихын біледі. Олар кімдер? Аталары кімдер болды деп айтасыз ба? Аталары олардың көпестері болған. Менің ата бабаларым мұнда Астраханнан қоныс аударған. Көкжар жайлы анам үнемі айтып отыратын. Жәрмеңкелерге жер-жерден келіп сауда-саттық жасайды екен. 1937 жылдары құлдырай бастап, аты ұмытыла жаздаған жәрмеңке тек тәуелсіздік алған уақыттары ғана ғалымдар назарына ілігіпті. Олар Ресей мұрағаттарымен бірлесе зерттеу жүргізіп, жәрмеңкенің қайта жандануына үлес қосқан екен. Бүгінде Ойыл жұрты сауда орындарында жыл сайын көрме жәрмеңке ұйымдастырып, бұрынғы ата-бабалары секілді керуен көшін жүргізеді.